Отбасы тірлігіндегі ең мәнді тетік махаббат. Отбасылық өмірде ірі зілзалдан аман қалу, ұсақ түйек кикілжіңнен құтылудан әлде қайда оңай. Ене жаманға саналса да адамға саналмайды. Ене жоқта келін шығар сумаңдап. Енеге туған күн келінге де туады. Қайын енесі өзінің жастығын есіне алады, және келініне сенбейді. Қайын енесі жақсы болса, келіні де жақсы. Адам жер бетіндегі тұңғыш бақытты пенде, өйткені оның енесі болмаған. Қазақ қызы ұзатылғанша негізінде екі-ақ түрлі жұмыс істейді. Көлден су әкеледі, шай құяды. Жұмыстың басқа түріне қайын ененің қолында жаттығады. Келін қайын енесінің топырағынан жаралады. Қайғы жоқта қайғыру, өгей енеден айырылу. Жақсы енені жаман келін жер қылады. Жақсы келін жаман енені ел қылады. Әдепті келін ауылдың көркі. Келінді келін демесен, жақсы болса өз қызын. Күйеуді күйеу демесен, жақсы болса өз ұлын. Өлген түйенің басымен тірі келінді қорқытпа. Қойшының таяғынан, келіннің аяғынан. Ұрысқақ болса ұлын жау, керіскек болса келін жау. Төркіні тентек келіннің тілі ұзын, төркіні момын келіннің жібі ұзын. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын. Баланың өзі болғандай, келіннің өзі келгендей. Келіннің сөзі кетпендей, баланың сөзі батпандай. Келін жаман емес, келген жері жаман. Келін келін бақ, келмей жатып сөзін бақ. Келінің бетін кім бұрын ашса, сол ыстық. Жақсы келін құрдасындай болар, жақсы ұлын сырласындай болар. Жақсы келін қызындай, жақсы күйеу ұлындай. Келін кейін отырар болар, көтерілуге бейім отырар болар. Қызым келіннен ғибрат алып өседі, ұлым елімнен ғибрат алып өседі. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда. Келіні жақсынан керегесі алтын. Келініңізді ауылдағы басқа келіндермен салыстырмаңыз. Келініңіз жоқта балаңызға келініңізді мақтаңыз.